Кеш шарық тікелей эфирде ұлттық арнаның ақпараты студияда қымбат Досжан. Бүгін көретіндеріңіз. Ресейдің келесі президенті қазақ болуы мүмкін. Қандасымыз Эльвира Агурбаш сайлауға түсіп жатыр. Мен қазақтың қызымын. Бедеуліктің емі бар, бірақ отандық медицинаның қауқары жетеме. Бедеулікті 90-95% емдеуге болады. Кәсіпкерлікті дамытудың тың тәсілі Астанада бизнесті бастауға жер учаскісі беріледі. Бүгін еліміздің даңқты дихан механизаторы, қоғам қайраткері, социалистік еңбегері Кәмшат Дөненбаева 80-нен асқан шағында көз жұмды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Кәмшат Дөненбаеваның қайтыс болуына байланысты туған туысқандары мен жақындарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Кәмшат Байғазықызы көп жылдар бойы механизатор болып еңбек етіп, жер жыртып, астық өсіріп, еліміздің өсіп өркендеуіне өз үлесін қосты. Кезінде басқа да бірқатар қыздар Кәмшатқа еліктеп, механизатор мамандықты таңдап, еліміздегі бүгінгі береке мен молшылықтың негізін қалады. Кәмшат Дөненбаеваның есімін, оның атқарған істері мен жарқын дидарын қазақстандықтар әрдайым жадында сақтайды деп сенемін, делінген жеделхатта. Еліміздің дамуына ерен еңбегімен ерекше үлес қосқан халқымыздың қайраткері қызы, даңқты механизатор, социалистік еңбегері Кәмшат Байғазықызы Дөненбаева өз өмірінің 35 жылын егіс алқабында өткізді. Қазақ қызының ерен еңбегі жоғары бағаланып, 1975 жылы жоғарғы кеңестің жарлығымен социалистік еңбегері атағы берілді. 20-шы ғасырдың екінші жартысында күллі кеңес одағына механизатор қазақ қызы болып танылған еңбекқоржан бірнеше істің басын бір арнаға тоғыстыра білді. Оның алып техниканы ұршықша игерген кәсіби шеберлігі барша жұртқа үлгі болды. Тракторшы қыздың тындырған толағай тірлігі тарих беттерінде алтын әріппен таңбаланбақ. Даңқты механизатор, Қазақстанның құрметті азаматы, тың игеруші қазақ қызының өмірден өтуі туған туыстары үшін ғана емес, еліміз үшін орны толмас ауыр қаза. Кәмшат Байғазықызы ол көп еңбек адамның бірі ғана емес, бірегейі, елеулісі, еңбектің ері болғаны мен болып қана қоймай, өзінің алаштың, қазақтың қасиетін сақтай білген аяулы ана, қасиетті жар. Осыдан 100 жыл бұрын алаш арыстары елдікті сақтап қалу үшін шар құрды. Бастарын оққа байлады. Сол үшін олардың рухына тағзым ету заңды дүние. Бірақ солардың ісі мен идеясын жалғастырушы ұрпақ бар ма деген сауалға бүгін елорда төрінде өткен рухани жаңғыру алаш және азаттық идеясын сабақтастық атты халықаралық конференцияда жауап берілді. Ғабит Бөкенбай жалғастырады. Алаш партиясына мүше болған жандардың бірде-бірі тірі қалмаған. Елдік үшін жанын пида еткен арыстардың армандаған күні сірә осы болар. Тәуелсіз Қазақстанның астанасында 100 жылдан соң марқұмдардың аты ардақталды. Шараға келген мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова елбасының хатын оқып сәлемін жеткізді. Алаш партиясының енді зиялыларының көсімдерінің барлық армандары орындалып жатыр деп айтуға толық негіз бар. Конференцияның негізгі идеясы сол біздің егемендігіміздің рухани көзі, біздің егемендігіміздің рухани негіздерін кезінде алаш партиясының зиялылар қалып кеткендігі туралы бүгін жақсы әңгімелер айтылып отыр. Алаш арысы Әлихан Бөкейхан қазақтар басқа ұлттар қатарлы биік мансапқа ие болсын деп талап қойды. Төл туы елтаңбасы бар егемен ел құруды мақсат етті. Арада ғасыр өтті, игі арман іске асты. Тәуелсіздіктің арқасында болып отыр. Тәуелсіздік болғаннан кейін барып осы алаш қайраткерлеріне келіп отырмыз. Тәуелсіздік болмаса, бұның бірі ашылмай қалар еді. Осы 25 жылдың ішінде алаш қайраткерлері туралы көптеген зерттеулер болды. Көптеген еңбектер жарыққа шықты. Көптеген ойлары жүзеге аспады, бірақ негіздері, пиғылдары, менің ойымша бұл еліміздің қазіргі таңда осындай деңгейде, осындай жағдайда жүргеніне осы азаматтардың үлкен рөлі, үлкен деңгейдегі істеген шаралары, менің ойымша бүгін сол туралы тарихи баға беріліп жатыр. Алқалы жиынға еліміздің төрт бұрышын айтпағанда алыс жуық шетелдерден ғалымдар келіп қатысты. Қазіргі Қазақстанның қабырғасын қалап кеткен ерлердің еңбегі жайлы ғылыми баяндама жасады, рухын асқақтатты. Бұл өте маңызды, өйткені біз тарихымызды
бағаламасақ, оны дұрыс түсінбесек, тәуелсіздігімізді баян ете алмаймыз. Алдыменен біз тәуелсіздігімізді түсіну үшін осыған құрбан болған, осы жолда шәйіт болған арыстарымызды жақсы біліміз керек. Өкінішке орай бір кездері олар бізге сатқын ретінде көрсетілді. Алаш қозғалысы қазақ тарихының ең маңызды бөлігі. Бұл қозғалыс автономия үшін күресіп, қазақ халқының тәуелсіздігі үшін аянбады. Сол себепті жас буын осы егістің басында тұрған тұлғаларды ұмытпауы тиіс. Қазақ азат атанғанына 26 жыл, еңсеміз тік, егемен елміз. Жиналғандар бостандық үшін кеудесін оққа тосқан, алаш арыстандарының ерлігін қазіргі ұрпақ санасына сіңіру ең басты міндет деп тарқасты. Ғабит Бөкенбай, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық арнасы. Алдағы 5 жыл бойы елімізге 118 миллиард доллар инвестиция тартылуы керек. Бұл қаражаттың 4-тен 1 бөлігі өңдеу секторына құйылып, жалпы ішкі өнім көлемі артуы тиіс. Бұл туралы бүгін сенатта айтылды. Жалпы жыл басынан бері Қазақстанға шетелден 10 миллиард доллар тартылды. Әсіресе тау-кен, сауда, көлік және өңдеу секторына инвестициялық қызығушылық ерекше артып отыр. Депутаттар осы қарқынды одан әрі күшейтуге бағытталған бірқатар ұсынысты ортаға салды. Мәселен, айыппұлдарды өз еркімен төлеген кезде оны қылмыстық жауапкершіліктен босату, көші-қон және визалық режимді жеңілдету, жер учаскелерін беру рәсімін автоматтандыру секілді маңызды бастамалар көтерілді. Алдағы уақытта бұл өзгерістер заң жобасына енгізілуі мүмкін. Қазақстан Орталық Азия елдері арасында экономикаға тікелей шетелдік инвестицияларды тарту бойынша алдыңғы орынды иеленіп, соңғы 25 жылда 270 миллиард доллардан астам қаражат тартты. Елімізге келетін жаңа инвесторлар ең алдымен бұрыннан жұмыс атқаратын инвесторларға және қазіргі инвестициялық ахуалға назар аударатыны баршамызға белгілі. Елімізде мемлекеттік жеке меншік әріптестік негізінде 300-ден астам жоба жүзеге асырылып жатыр. Елбасы жобаларды жоспарлау, қарау кезінде жеңілдету мәселесін көтерген болатын. Өйткені қазір жобаларды жүзеге асыруға 6 айға дейін уақыт кетеді, оны 2 айға дейін қысқарту керек. Сондай-ақ бұл жобаларды аудандық деңгейде қаржыландыру мәселесі шешімін таппай келеді. Жаңа құжат дайындалуда, бұл түйткілдердің барлығы шешіледі, дейді депутаттар. Бюджеттік қаржыландыру жағын, жеңілдету жағы қазір бізде қаралуда. Бірақ дегенмен қосымша мәселе тағы да туындап отыр. Яғни жалпы осы қабылданған заңға мемлекеттік жекеменшік әріптестік жайлы заңда тағы да қосымша өзгерістер енгізу керек. Жобаларды іске асырған кезде проекттік ГЧП мәселесі ол да қазір заңға, осы заңға енгізілу керек деп біз есептейміз. Қазақстан-Ресей өңіраралық ынтымақтастық форумы екі елдің қарым-қатынасын одан әрі бекемдей түседі. Сыртқы істер министрлігінің ТМД департаментінің директоры Нұржан Қаджиақбаровтың пікірі осындай. Осымен 14-ші рет өткізілген шараның қос ел арасындағы алыс-беріс пен барыс-келісті арттыратынына сенімді. Айта кетейік, форум алғаш рет 2003 жылы өткізілді. Содан бері қос мемлекеттің президенттері, аймақ басшылары және бизнес өкілдері жыл сайын бас қосады. Форумның қорытындысында бірнеше екі жақты құжаттарға қол қойылды. Олардың ішінде мемлекет аралық, үкімет аралық және Қазақстан мен Ресейдің өңірлері арасында бірнеше келісімдер мен шарттарға қол қойылды. Жалпы айтқанда форумның нәтижелерін өте жоғары бағалаймыз. Бүгін жоғарғы соттың жанында халықаралық кеңестің 4-ші отырысы өтті. Онда үлгілік құқықты қолданудың халықаралық тәжірибесі тақырыбы талқыланды. Сондай-ақ тергеу судьяларының өкілеттіктерін кеңейту туралы мәселе де айтылды. Отырыста ағылшын саксон, роман герман және аралас құрлықтық негізделген елдердің тәжірибесі таныстырылды. Бұдан бөлек жиын барысында ағымдағы жылдың қорытындысы шығарылып, алдағы жоспар баяндалды. Келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап халықаралық финанс орталығы жұмыс істей бастайды. Ол финанс орталығының заңы Қазақстанның заңы емес, ағылшын жалпы жүйенің заңы, ағылшын жүйесінің заңы. Ол жерде басымдық заңда емес, басымдық үлгіде, бұрын болған істерде.
Елімізде шығатын азық-түлік өнімінің 12%, импорттық өнімдердің 90%-ға жуығы техникалық регламент талаптарына сай келмейді. Көп жағдайда тауар қауіпсіздік ережесімен физика-химиялық көрсеткіштері талапқа сай емес. Сонымен қатар өндіруші таңбалау қағидаларында бұзып жатады. Бұл жайттың басым бөлігі Қырғызстан мен Ресейге тиесілі. Олар сүт тағамдары, балық, ет консервілері, шұжық және кондитерлік өнімдер. Бұл туралы еліміздің бас санитариялық дәрігері хабарлады. Жандарбек Бекшиннің айтуынша, осы жылы техникалық регламентке сай келмеген 170 тонна азық-түліктің сатылымға шығарылуына жол берілмеді. Оның 40%-ға жуығы ет өнімдері. Бұл ретте зертханалық жабдықтарының тозығы жеткен қырғыз еліне көмек көрсетуде көзделіп отыр. Қырғызстанға біздің әріптестеріміздің лаборатория зерттеу мүмкіншілігі өте төмен. Біз оларға көмек көрсетеміз деген кезде біз көзделген осындай іс-шаралар, оларды оқытуы бар, сосын лаборатория аспаптармен жабдықтау және олардың санитарлық карантиндік пункттерін осылай жөндеу, басқа да көптеген осындай мәселелер бар. Алматы облысы алмалы кедендік рәсімдеу орталығында Қырғыз Республикасына заңсыз тауар алып өтпек болған жеке тұлға ұсталды. Тексеріс кезінде анықталғандай теміржол контейнеріне тиелген жүк ілеспе құжатқа сәйкес емес, яғни салмағы нақты көрсетілмеген. Сондай-ақ тауардың қайда өндірілгенін білдіретін таңбасына дейін жоқ. Қазіргі уақытта Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті фактіге сай әкімшілік жауапкершілікке тарту шарасымен айналысып жатыр. Сириядағы соғысқа қатысқан батыс қазақстандық тұрғын 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Тергеу кезінде оның халықаралық террористік ұйымға мүше болғаны анықталды. Жанат Арстанов ағылшын тілін жетік меңгерген, жоғары білімді. Бөрлі ауданы Ақсай қаласында тұрған 38 жастағы азамат шетелдік компаниялардың бірінде қызмет атқарған. 2008 жылы салафит ағымының шырмауына іліккен. Кейін үйленіп, 4 жыл бұрын Біріккен Араб Әмірлігіне көшіп кеткен. Сириядағы содырлармен бірге әскери жаттығудан өтіп, соғыс қимылдарына қатысқан. Уақыт өте таңдауының терістігіне көзі жетіп, халықаралық террористік ұйымнан қашып шыққан. Әйелі 4 баласымен Түркия аумағында жасырынып жүріпті. Ол биыл көктемде ұсталып елге қайтарылды. Арстанов Жанат Бақытжанұлы, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 164-ші, 233-ші, 257-ші баптар бойынша кінәлі деп танылып, 10 жылға бас бостандығынан айырылсын. Жазасын орта қауіпсіздіктегі түзету мекемесінде өтесін. Сауд Арабиясында коррупциямен күрес науқаны аясында тұтқындалғандар саны 200-ден асты. Корольдіктің бас прокурорының сөзінше, олар өткен аптада ұсталған және тергеу тез жүріп жатыр. Қамалғандардың ішінде миллиардер Әл-Уалид бин Талал тәрізді 11 ханзада бар. Бұған қоса ондаған жылдар бойы мемлекеттік қазынадан 100 миллиард доллардай қаражаттың талан-таражға салынғаны анықталып отыр. Саяси сарапшылардың пікірінше, Саудияда сыбайлас жемқорлықпен күрес тақ мұрагері Мұхаммед бин Салманның бақталастарын жойып, бар билікті өз қолына шоғырландыру ниетімен байланысты. Тағы бір пікірге қарағанда, корольдіктің Иранмен арада күшейе түскен шиеленісі ханзаданың сыртқы дұшпандарына қарсы күресті де өршіткенін көрсетіп отыр. Грекияда мыңдаған адам парламент ғимараты жанында шерулетіп жатыр. Олар солшыл үкіметтің экономиканы реформалау саясатына, соның ішінде ереуілдер туралы заңды өзгерту жоспарына наразы. Бұл туралы құжат қабылданса, қарсылық акцияларын өткізу қиындап кетпек. Бұған қоса шерушілер еңбекақының қорғалуын, төменгі айлық мөлшерінің өсуін, қарызын уақытылы қайтара алмайтындардың мүлкін тартып алуды тоқтатуды талап етті. Бірақ Грекия мұндай реформаларды жүзеге асырмаса, халықаралық кредиторлар несие ала алмауы мүмкін. Ресейдің келесі президенті қазақ болуы мүмкін. Әрине, бұл мәселені электорат шешеді. Алайда қандасымыз Эльвира Қалметқызы Агурбаш белді бекем болып, 2018 жылы көршілде өтетін президент сайлауына түскелі отыр. 1996 жылдан бері Ресейде тұрып жатқан қазақ қызы бұл күндері бүкіл елге танылған іскер адам. Жерлесіміздің өмір жолымен танысып, сайлау алды бағдарламасы жайлы эксклюзивті сұхбат алған әріптесім Нұртас Сұлтанұлының репортажы. Эльвира Агурбаш ресейдегі белгілі бизнесмен әйелдердің бірі.
Ол Жамбыл облысының Құмшағыл деген шағын ғана станциясында дүниеге келген. Небәрі 21 жасында Мәскеуге қоныс аударған қандасымыз заңгер мамандығын алып талай салада тер төкті. Қазір Мәскеу облысындағы ең ірі аграшаруашылықтың бірін басқарады. Елвира Қалметқызы соңғы жылдары саясатқа да араласа бастады. Осылайша оның өмірі, тұрмысы өзгерді. Өзгермеген бір нәрсе ғана бар. Ол өзінің шыққан тегіне, туған жеріне, ана тіліне деген ыстық ықылас. Мен қазақтың қызымын. Таразда туылған қызбын. Қазақстан менің тарихи отаным. Қазақстанда менің атам, апаларым, аталарым қалды. Бір әкемнің әкесі Берлинға дейін барды, Великий Отечественный войнада. Манчжурияға дейін жолы жетті. Әке шешемді мен 2013 жылда Москваға алып кеттім. Жүлкен адамдар 70-ке келіп атыр. Ұжыммен жиналыс ашып, қаржылық мәселелерді шешу, цехті аралап өндірістік процесті бақылау, мұның барлығы Эльвира Агурбаштың күнделікті жұмысы. Ол қарамағындағы әрбір қызметкермен тікелей сөйлесіп, бар мәселені назарда ұстайды. Кәсіпкер үлкен компанияны ғана емес, үлкен елді де басқаруға дайынмын дейді. Сол себепті 2018 жылы өтетін Ресей президентінің сайлауына түскелі отыр. Я человек, который родился в простой советской семье. Мен қарапайым отбасында өскен адаммын. Сондықтан менің сайлауалды бағдарламам бірінші кезекте жастарға, балаларға және қарттарға арналған. Елдің табиғи қазба байлықтары халыққа тиесілі болуы керек. Ауылды жерлерде зауыттарға жұмыс істейтін азаматтар лайықты өмір сүруі керек. Медициналық қызмет қол жетімді болуы қажет. Міне сонда ғана біз өзімізді ұлы державамыз деп айта аламыз. Бір айдан соң Ресейде үлкен науқан басталады, яғни президент сайлауына қатысатын кандидаттар ресми тіркеуден өтіп, үгіт насихатқа кіріседі. Әзірге 10-нан аса адам сайлауға түсетіндерін көп-көп жариялады. Олардың арасында Ресейдің келесі президенті лауазымынан үмітті Елвира Қалметқызы да бар. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы Мәскеуден. Мәскеу мен Санкт-Петербург қалаларының үздік жоғарғы оқу орындарында Қызылорда облысының 452 студенті білім алып жатыр. Олар әкімшілік пен университеттер арасындағы арнайы келісім бойынша ресейлік гранттың есебінен техникалық мамандықтарға тегін түскен. Енді осы жастардың барлығы да оқуын аяқтаған соң жұмыспен қамтылатын болды. Бұл туралы Мәскеу шаһарында қызылордалық студенттермен кездескен осы облыстың әкімі Қырымбек Көшербаев мәлімдеді. Басқосуда Қызылорда облысындағы ғана емес, бүкіл Қазақстанда болып жатқан өзгерістер, еліміздің әлеуметтік экономикалық даму және жастарды жұмыспен қамту мәселесі жан-жақты талқыланды. 2018-76 қыздар мен жігіттер оқу бітірген, бәріне де біз жұмысқа орналасу туралы ұсыныс айтып отырмыз. Облысымыздың кәсіпорындары жаңағы барлық 76 жаңа инженерді қабылдау туралы өздерінің мүдделілігін жариялады. Және біз осы Мәскеуде кездесуде жаңағы осы жас студенттерге осындай ұсыныстарымызды айттық. Мамандығым нанотехнология және микросистемная технология. Және алдағы уақытта Қызылордада металлургия, сталлер зауыттары ашылғалы жатыр. Соған өзімді сай маман ретінде сезінемін және өзімді сол мамандыққа әрқашан бейім ұстаймын. Жаңғыру корпоративтік оқыту жобасының жеңімпаздары анықталды. Биыл алғаш рет Қазақстан 2050 қозғалысының қолдауымен кәсіпті тиімді жүргізуді үйрету тренингтері өткізілген еді. Алғашында жобаға қатысам деушілердің саны 200-ден асқан. Кейін олардың 50-ге жуығы іріктеліп, мәреге 10 адам ғана шыққан. Қатысқандар осы уақытқа дейін бизнесті басқару стратегиялары мен ондағы жаңаша тәсілдерді жүзеге асыруды үйренді. Оның қорытындысы бойынша қатысушылар ұйым сертификатына ие болып, ал үздік деп танылған 4 қатысушы Женева бизнес мектебі ұсынған сыйлықтарға ие болды. Алғашқы орын алған адам Женева бизнес мектебінде тегін оқуға грант ұтып алды. Ұйымдастырушылардың сөзінше бизнестің қырсырын игергісі келетін кез келген азамат аталмыш жобаға қатыса алады. Бұл жобаны айтып кету керек, өте қолдаған біздерде біраз азаматтар бар. Сондықтан да келесі жылға тағы да өтініштер түсіп жатыр. Енді Қазақстан 2050 жол қозғалысын атынан тағы да жоспарымызды құрып, келесі жылды жалғастырамыз деп жоспарлаудамыз.
Соңғы уақытта Павлодар өңірінде шетелдік тасымалдаушылар тарапынан көлік заңнамасын бұзу деректері күрт көбейіп кеткен. Сол себепті облыстық көліктік бақылау басқармасы жолда қабылдау акциясын қолға алды. Шара отандық тасымалдаушылар мүддесін қорғау мақсатында көзделіп отыр. Бақылау су транспорты саласында да күшейтілді. Өткені биыл Ертіс өзені бойымен көрші Ресейге жүк тасымалдау екі есеге ұлғайды. Жыл басынан бері аймақтық көліктік бақылау инспекциясы 1,5 мың заңбұзушылық дерегін анықтады. 12 мың автокөлік тексерілді. Оның 3 мыңнан астамы шетелдік көліктер. Шетелдік тасымалдаушылармен көбінесе көлік заңнамасының талаптары бұл жол жөнелтпе құжаттары, яғни халықаралық жүк жөнелтпе құжаттары, СМР, яғни қазақстандық рұқсат құжат бланкінің болмауы болып табылады. Шараның алғашқы күні көлік заңнамасын бұзған 20-ға тарта дерек әшкере болды. Оның 8-і шетел азаматтарына тиесілі. Бүгін оларға тек ескерту жасалды. Қазақстанға 7 жылдан бері келіп жүрмін. Жол сапасы жақсарды. Бүгін тағы бір жаңашыл жобаға куә болдым. Барлық ескертулерді орындап, жүк тасымалы ережелерін бұзбауға тырысамын. Павлодар 9 жолдың торабында тұрған аймақ. Соңғы уақытта транзиттік өзен Ертіс бойымен жүк тасымалдау ісі жандана бастады. Сондықтан бұл бағытта да бақылау күшейтілді. Бізде бірінші рет көп уақыттан бері ағаш кіргізіп Шығыс Қазақстан жаққа қарай транзит өтті көп мөлшерде. Және Россия мемлекетінің кемелері құммен шебін тасу ұлғая бастады. Жылжымалы көліктік бақылау бекеттері теміржол транспортында тексерді. Қыс бойы жылы вагон акциясы өткізіледі. Қазір резервте бізде 100 тонна көмір бар. Вагондарымыз жаңартылып жатыр. Келесі жылы мына 31-32 пойызды экспресс тальга қалдырамыз. Көлікке шамадан тыс жүк тиеген және габариттік өлшемдер бойынша заң бұзғандардан бюджетке 140 миллион теңгеден астам қаржы өндіріліп алынды. Шетелдік көлік иелері 46 миллион теңге айыппұл төледі. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Қазақстандық отбасылардың 15% сәби сүйе алмай жүр. Жыл сайын 160 мың жас отау шаңырақ көтерсе, солардың 20 мыңы репродуктолог мамандардың көмегіне жүгінеді. Дегенмен медицина мүмкіндігінің арқасында балалы болғандарда аз емес. Жасанды жолмен 95 жылдан бері елімізде 14 мың нәресте дүниеге келген. Жалпы осы саладағы жетістіктер мен түйткілдер қандай, тілшінің бейне материалы. 15 жыл бала көтер алмаған Кәмшаттың қазіргі қуанышында шек жоқ. Өйткен ол 35 жасында жасанды ұрықтандырудың жемісті нәтижесінің арқасында ана бақытын сезінді. Қызды болды. Бүгінде бүлдіршін 1 жаста. Өзім негізі ешқашан үмітімді үзген емеспін. Өзім хоть 15 жыл болса да неше түрлі әңгімелер, сөздер болады ғой. Өз арманыма жеттім, арманым орындалды. Енді Алла қаласа тағы да екінші балама келемін. Еліміздегі әр 6-шы отбасы бала сүйу бақытына зар болып жүр. Әйел мен ердегі кінарат деңгейі бірдей. 15 мыңға жуық адам бедеулік дерті мен ресми тіркелген. Беймәлім қаншама. Мамандар бұған себеп адамдардың өмір сүру салтының өзгеруі дейді. Одан қалды денсаулыққа салғырт қарау, отбасын кеш құру мәселелері тағы бар. Салдарынан елдегі әр 100 отбасының 30 ажырасуға мәжбүр. Елімізде құршақты құшақтап, құрғиялға беріліп, сәбиін аңсаған отбасылар өте көп. Некелескендердің шамамен 10-15% нәрестелі бола алмай жүр. Енді құршағым деп емес, қолыншағым деп еркелететін күн алысы емес дейді мамандар. Өйткені медицинаның қауқары артуда. Қазақстанда заманауи жабдықталып жасанды ұрықтандыратын 22 орталық жұмыс істейді. Соның нәтижесінде бедеулік пен белсіздікті түбегейлі емдеуге мүмкіндік бар. Медицина, биология жетістіктерінің арқасында және де мынау денеден ұрықтандыру әдісі соның арқасында бедеулікті 90-95% емдеуге болады. Оның барлық мүмкіндіктері біздің Қазақстанда бар. Мамандар бұл сырқаттан толықтай сауығу үшін сабырлылық танытып, кемінде 1 жылдан аса үздіксіз тексеріліп, емделу қажет екенін айтады. Қазіргі таңда құтыдағы бақыттың құны миллион теңгеден асады. Нәтижелі болуына нақты кепілдікте жоқ. Биыл мемлекеттен осы салаға 900 квота бөлінген. Дегенмен бұл жеткіліксіз. Денсаулық сақтау министрлігі мұның себебін ұрықтандыру технологиясының қымбатшылығымен байланыстырып отыр. 2010 жылдан бері мемлекет көмегінің арқасында 1,5 мыңға жуық сәби дүниеге келді. Халықтың ақпараттанбауы, шалғайда орналасуы, қаржы тапшылығы көп отбасыларға кедергі келтіріп жатады. Біз қазір осы мәселелердің шешілу жолдарын қарастырудамыз. Тағы бір қуантарлық жайт. Келешекте енгізілетін медициналық сақтандыру жүйесі ұрықтандыруға қатысты бір қатар жеңілдікті қарастырады. Бұл Кәмшат сияқты қанша мананың сәби сүйуіне мүмкіндік беріп, шаңырағын шаттыққа кенелтпек.
Раушан Сайлауғызы, Нұрлан Асқарұлы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Экспо көрмесі қала қонақтары мен тұрғындар үшін есігін қайтадан айқара ашты. Қалашықтың туристік аумағы кішігірім жөндеуден өтіп, ертеңнен бастап келушілерді қарсы алуға дайын. Нысандарды қайта қолданысқа беру салтанатына қатысқан қала әкімі Әсет Исекешевтің сөзінше, экспоға дейін шаһарда 2000-дай камера орнатылған. Соның арқасында Астанадағы қылмыс саны 20%-ға азайды. Ал жыл соңына дейін 13000 камера орнатылады, дейді шаһар басшысы. Жалпы экспо туристік нысандары бір жыл ішінде 12 миллионға жуық келушілерді қабылдай алады. Оның ішінде Нұралем павильоны 9 миллиондай, үздік тәжірибелер аймағы 2 миллион, арт орталық 130 мыңға жуық, ал тақырыптық павильондар 1 миллионнан астам адамды қабылдауға қауқарлы. Экспо 2017 көрмесі өз жұмысын табыста аяқтады. 93 күнге созылған халықаралық көрмені өткізу ел экономикасын өркендеуіне және оң имиджі қалыптастыруға сүбелі үлес қосқаны сөзсіз. Кіші кәсіпкерлікті дамытудың тың тәсілі. Астанада былтырдан бері 1000 сауда орны жобасы жүзеге асуда. Ол бойынша кезгелген адам құжат тапсырып, көгөніс, гүл немесе азық-түлік сататын дүңгіршек ашалады. Қазірдің өзінде 500-ге жуық адам бұл мүмкіндікті пайдаланып, тірлік бастаса, тағы 100-ге жуық жер телімінің тізбесі жасақталды. Оларды кәсіпкерлерге беру келесі аптада басталады. Мирнағы Назаров бұрынғы темір жолшы, Арыс қаласының тумасы, қазір Астанада кәсіпкер. Гүл сататын дүңгіршекті 1000 сауда орны жобасы арқылы жыл басында алды. Қазір табысы жаман емес, екі адамды жұмыспен қамтып отыр. Осындай тағы бірнеше дүңгіршек ашу жоспары бар. Расходтар болды, енді мына павильон өзіне қанша 2 миллионнан артық ақша кетті. Одан кейін орнына аренда жылдық 350 мың төлеп отырмыз. 350 мың төлеп отырмыз. Сосын светті отдельно төлеп отырмыз. Айына қанша шықса, келіп мына тексеріп кетеді, соны төлейміз. Қазір екі адам менде жұмыс істеп отыр. Солардың пенсионный фондын отдельно төлеп отырмын. Одан кейін медицинский страховка шықты, соны төлеп отырмын. Қазір қалада мұндай 462 сауда нүктесі бар. Кәсіп бастаймыз дегендерге кедергі жоқ. Алдағы аптада әкімдік осындай тағы 100 шақты жер учаскесін бере бастайды. Ол үшін тапсырыс бересіз. Барлық ақпарат Smart Астана сайтына жарияланған. Ешқайда барудың да қажеті жоқ. Шаруа электрондық қолтаңбамен бітеді. Сайтта таратылатын жер учаскелерінің картадағы орны, оның арнаулы мақсаты мен қажет құжаттар тізімі жарияланған. Мысалы, мынау азық-түлік сататын 10 жер учаскесінің тізбесі. Олардың орналасатын көшесі мен көлемі және жалға беруінің жылдық ақысы көрсетілген. Бір жылдық ақысы мынау 1 шаршы метр жер 1 жылға 20 мың теңге. Келісім сарт негізі бізге берілетін жер учаскесінің мерзімі 7 жылдық, 6 жыл болу мүмкін, өлім оса 6,5 жыл болу мүмкін. Бүгінгі таңда 110 учаскені жер телімін шығарып отырмыз. Соған нау, кісілер бұнау 1-ші мен 15-ші қараша аралығында құжаттар топтамасын тапсырып, ары қарай конкурс ойнатылады. Әкімдік бұл жоба арқылы көшедегі заңсыз сауданы жойып, көлеңкелі бизнестен құтылуды көздейді. Жоба басталғалы қазынаға 600 миллион теңге қаржы түсіп, 1000-ға жуық адам жұмыс тапқан. Дулат Абибулаев, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Латынды қолда республикалық ақпараттық тобы Ақтөбеде болды. Топ мүшелері төл жазуымыздың латын әліпбиіне ауысуының маңыздылығын түсіндірді. Ақтөбе жұртының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында атқарып жатқан жұмыстарымен танысты. Бұған дейін 8 өңірде болған мамандар түрлі әлеуметтік топ өкілдерімен жүздескен. Олардың айтуынша, бұл жаңашылдық халық арасында қолдау тапқанымен латынды енгізу тетіктеріне қатысты әлі де бірқатар сұрақ бар. Астана іргесінде 5 минутта әзір болатын ас шығарыла бастады. Кеспе көпшіліктің сұранысына ие болғандықтан оны өндіруді кәсіпкер дұрыс деп шешкен. Ал қаржылық ұйымдар сауда сөрелерінен Ресей, Қытай немесе Кореяның тауарларын ығыстырып, экологиялық таза өнім ұсынғасын қолдау танытты. Қазагро холдингінің қолдауымен салынған комбинаттың жылдық қуаты 60 миллион дана кеспе дайындау. Жасалу жолы қарапайым, кәдімгі жеңгелер әзірлейтін кеспедей.
Тек бір артықшылығы жұмысты толық озық технология атқарады. Алдымен қамыр еленіп, сосын жазады. Одан әрі будан өтіп, бөліктерге бөлініп, ақыр аяғы қорапқа салынады. Одан соң сатылымға дайын. Отандық кеспе шетелдікінен кем түспейді, дейді кәсіпкер. Сапа жағымдан біз таза сапамен барғанды шығарғанбыз. Бағасы енді 130 теңгенің тегеренде болады. Салмағы болса 100 грамм болады. Технология тізгінде қазір 30-ға тарта маман бар. Негізі 100-ден астам адам қызмет етуі керек. Бұл іркіліс комбинат толық қуатына көшкенде реттеледі. Сөйтіп жылдық өнім 30-дан 60 миллионға дейін артатын болады. Қазагроның қаржылай қолдау көлемі 9 миллион теңгені құрайды. Жобаны қаржыландырмас бұрын біз оның тартымдылығын, тиімділігін түсім түсіре алатындығын ескереміз. Жобаға біздің институт 981 миллион теңге құйды. Бұл өңдеуші кәсіпорын. Он отандық, ал дәмдеуіштер әзірге шетелден жеткізіледі. Дегенмен көп ұзамай оны да өзімізде шығаратын боламыз. Биыл республика бойынша қайта өңдеу картасы сақталды. Оған 435 кәсіпорын енді. Қазбренд компаниясы соның құрамында. Бағдарлама құрылмай тұрып, мәселелі тұстар көп болыпты. Қазір бақылаумен қатар қолдау қарастырылған. Талдау қорытындысы бойынша осы қайта өңдеуде жыл сайын 1 триллион теңгеге дейін ақша жоғалтылады екен жалпы. Соны қолға алу мақсатында. Екіншіден 7000-нан аса жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланған, және мемлекетке жаңағы салықтық түсімдер 170 миллиард теңгені құрайды. Сатылым таңбасының атауы Кеспебай. Осы атаумен Астана және оның айналасындағы өңірлер тұнады. Ал жақын келешекте басқаша маркамен экспортқа шығару жоспарланған. Нысаналы ғыл, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгінгі ақпарат осы. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.